Жергілікті қоғам белсенділері жолдаудың экономика туралы тұсына тоқталып өтті. Айтуларынша, биылғы жолдауда ел экономикасын дамытуға баса назар аударылған. Президент күрделі мәселелерді шешудің нақты жолдарын ұсқады. Өткен жылы жолдауда негізінен бағытымыз бұл саяси реформалау, әділетті Қазақстанды құрудың саяси жағынан өзгерістерге бағыт болатын болса, бүгінгі күнгі жолдауда бұл экономикамыздың негізгі бағытын көрсете отырып, осы экономика саласында Қазақстанның қандай жағдайда геосаяси жағдайдың сыртқы жағдайды негізге ала отырып, оны негізге ала отырып, өзіміздің ішкі экономикалық дамуымыздың бағыт-бағдарын көрсетіп беріп тұр. Өңдеу өнеркәсібіне назар аударып отыр. Сол өңдеу өнеркәсіптерін біздің қазба байлықтарымыздың өте Қазақстан білеміз қазба байлыққа өте мол екенін, соның игеру жолдарын және қазіргі заманға сәйкес технологияларды қолдана отырып игерудің негізгі бағыттарын көрсетіп берді. Бұл айтып өткен бір жағдайы, мұны минимальный заработный плата сол 80 мыңнан жоғары көтеру керек деген сияқты. Ол жылдан жылға болып атқан жағдай, мына инфляцияға байланысты сол сияқты ветерандардың, пенсионерлердің пенсиясында сол 9-10%-ға пределах инфляция соны көтереміз деген сияқты ол кісі айтып отыр. Ол дегенде жалпы алғанда биылғы жолдаудың негізгі өзегі халықтың сол әл ауқатын жағдайын көтеру ғой. Осының маңайында экономиканы қалай көтеруіміз керек, экономика қалай жұмыс істетуіміз керек деген сияқты көп дүниелерді ол кісі қозғап өтті.